Алғаш рет Шымқалада пілдер шоуы өнер көрсетеді. Атаңызға айналған Андрей Дементьев-Корниловтың әлемді мойындатқан шоуы Шымкент цирк аренасында эксклюзивті бағдарламасымен ерекшеленбек. 6 сәуір мен 5 мамыр күндері аралығында өтетін қойылымда аң үйретушілер, әуе гимнастшылар мен акробаттар, сондай-ақ 85-тен аса жануарлар көрермен назарына ұсынылмақ. Оның ішінде арстан, лама, питон мен қолтырауын, маймыл мен аттар үнді пілдері бар. Ранго, Претти, Марго атты пілдер пирамида құрып еңбектейді, билейді шарға тұрады. Цирк артистерінің өнері авторлық музыканың және ерекше хореографиялық номердің сүйемелдеуімен өтеді. Көрермендер аңызға айналған пілдермен жер жүзін айналып шығу саяхаты аттракционының кейіпкерлері Корниловтар әулетімен танысады. Самый старший слонихи 63 года, ее зовут Ранга. Другая по старшинству, ее зовут Претти, ей 35 лет. И самая маленькая слониха Марго, которая вам показывала разные трюки, ей 10 лет. Мы единственные государственные слоны, точнее аттракцион со слонами, которые работают на территории России. Есть, конечно, другие номера со слонами, которые приезжают из-за рубежа, но эти слоны, они государственные российские слоны, которые остались на сегодняшний день одни. Әлемдік цирк аренасында өнер көрсететін жыртқыш жануарларды көріп тамашалап жүрміз. Ал мегаполис халқы үшін алып жануардың өнер көрсетуі бәріміз үшін де эксклюзивті жаңалық болмақ. Себебі 9 тонна тартатын алып денелі жаратылыс иесін бағдарламалық номерге дайындау бір жылды қажет ететін көрінеді. Тағы бір қызығы піл 4 аяғын көкке көтеріп басымен тұра алатын жалғыз жануар. Үйретілген піл бірден 70 бұйрықты орындап есте сақтай алады. Жаһанда пілді қолға үйретіп цирк сахнасына баулған мамандар саусақпен санарлық. Соның бірі Ресей елінің Корниловтар әулеті. Арнайы шақыртумен келіп отырмын. Біз қала басшылығына уәде бергенбіз, республикалық маңызы бар қала болғаннан кейін бізде бұдан былай осындай брендті программалар болады. Көрерменге жаңағы арзан қолып дүниелерді ұсынбаймыз, тек керемет көркемдік деңгейі жоғары бағдарламаларды ұсынамыз деген мақсат алға қойып отырған. Және міне өздеріңіз көріп отырғандай мінекей келді, 6 сәуірден бастайды. Мен бүкіл қала тұрғындарын және қала қонақтарын келіп тамашалауға шақырамын. Бүгін міне Корниловтар деген түркістанымызға цирк келіп жатыр екен. Балдарымды естіп жаңағы теледидардан көріп рекламасын қуан келдім. Адам деген өте қасығалы құлар. Енді бір сағаттай тұрып кезекте звонка алдым. 8 билет алдым. Немерелерімді әкелейін деп. Келсін, халық көрсін, тамашаласын, қызықшылық көрсін. Келіңіздер, сіздерді де шақырамыз. Айта кетейік, бұл манежге бірден 3 үнді піл шығатын әлемдегі жалғыз қойылым. Билеттер бағасы да қол жетімді. Кассаға түскен бар билетті қала халқы лезде ұзын сонар кезекке тұрып алып кетуде. Аң үйретуші Андрей мен Анастасия Демениевтер Корниловтар. Цветной бульвардағы Никулин циркінің халықаралық цирк өнері фестивалінің алтын піл гран-приінің жүлдегерлері. Жұлдыз Ілияс, Жансерік Боранбаев, Айға қоғамдық телеарнасы.